Ел премьер-министрінің бірінші орынбасары Роман Скляр алдағы күзгі қысқы кезеңде екі басыда жылумен байланысты проблема болмайтынын және жылу электр орталығының өзінде де жылу желілерін жөндеуге де қаражат бөлінетіндігін айтты. Бұл туралы бүгін Нұр.кз порталында жарияланды. Бірақ журналистердің жеке меншік объектілерді жөндеуге мемлекет неге ақша бөлетіні туралы нақты сұрағына ол: мемлекет жеке меншік нысандарды жөндеуге ақша бөле алмайды. Сол себепті жылу электр орталығы нысандарын мен жылу желілерін коммуналдық меншікке өткізеді. 50% біз коммуналдық меншікке алатын жабдық. Ол бюджет қаражаты есебінен жөнделінеді. Жылу желілері бойынша да дәл солай. Қалғаны тепе-тең негізде. Осылайша екі басыда келесі маусымда проблема болмайды деп қортындылады Скляр Мырза. Ал үкімет отырысында қыс мезгілі жылу энергетикасындағы көптеген проблемалардың бетін ашып бергендігі жайлы айтылды. Осы тұрғыда Павлодар облысының әкімі Асайын Байханов алдағы жылыту маусымына дайындық барысын баяндады. Екі басыз жылу электростанциясында 8 қазанда күрделі жөнделеді. Ағымдағы жылы наурыз айының ортасында бір қазандық және бір қатар жабдықтар жөндеуге қойылды. Кен ауқымды жөндеу компаниясы жылыту маусымы аяқталған соң басталады. Орталық Азиялық электроэнергетикалық корпорация акционерлік қоғамы 3 энергетикалық қазандықты, сондай-ақ қосалқы жабдықтарды, ғимараттар мен жайларды жөндеу міндеттемесін өзіне алды. Ол жұмыстарға 2,5 миллиард теңге жыл басында бөлінген болатын. Станция иелері мамыр айының соңына дейін қосымша 6 миллиард теңге бөлетін болады. Одан басқа, Екібастұз жылу электр станциясы акционерлерімен Екібастұз қаласының жылу желілерін ағымдағы жөндеу үшін 1,2 миллиард теңге бөлінді. Жалпы осы жылғы қажетті 2 миллиард 400 миллион теңгеден. Жалпы Екібастұз жылу станциясының акционерлері жөндеу компаниясына 10 миллиард теңгеге жуық қаражат жұмсайтын болады. Облыстық бюджеттен бекіту арматурасын ауыстыру және желілерге жүргізген кешенді температуралық, гидравликалық сынақтар қорытындысы бойынша анықталған зақымдарды жою үшін Павлодар және Екібастұз қалаларына 4 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Одан басқа, Екібастұз қаласының жылу беру режимін жақсарту мақсатында ұзындығы 5,6 шақырым жаңа 4 жылу магистралы қайтадан салынуы көзделген. Құрметті Әлихан Асқанұлы, сіздің қолдауыңызбен Екібастұз қаласының аталған 4 жаңа жылу магистралын қайта салуға үкімет қорынан 9,4 миллиард теңге бөлінуде. Осы сәтті пайдалана отырып қолдауыңыз үшін алғыс айтамыз.